Сәлеметсіңдер ме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Ц дыбысы. Өткен сабақта біз сендермен Ч, Ш дыбыстарының айтылуын салыстырдық. Бүгінгі сабақта Ц әрпі бар сөздердің дұрыс айтылуын, жазылуын меңгересіңдер. Мәтін мазмұны бойынша құрылымдық бөліктерді анықтайсыңдар. Балалар, қазір ребусты шешейік. Ребустың жауабы біздің келесі мәтініміз не туралы болатынын білдіреді. Мұнда бізге Ц әрпі берілген. Ит, ара және екі саны. Қанеке тауып көріңдер. Табалдыңдар ма? Ребустың шешуі цирк екен. Ендеше балалар, біздің келесі оқитын мәтініміз цирк туралы болмақ. Мәтінді бірге оқиық. Цирк – өнердің ертеден келе жатқан түрі. Цирктің көшпелі және тұрақты түрлері болады. Үнемі көшіп жүретін цирк – көшпелі цирк деп аталады. Алматыда бір тұрақты цирк бар. Онда акробаттар мен шабандоздар, күлкілі клоундар өнер көрсетеді. Енді мәтін мазмұны бойынша сұрақтарға жауап берейік. Цирктің қандай түрлері бар? Цирктің көшпелі және тұрақты түрлері бар. Көшпелі цирк деп нені айтамыз? Үнемі көшіп жүретін цирк көшпелі цирк деп аталады. Циркте кімдер өнер көрсетеді? Циркте акробаттар мен шабандоздар, күлкілі клоундар өнер көрсетеді. Жарайсыңдар балалар, барлықтарың сұрақтарға дұрыс жауап бергендеріңе сенемін. Мәтінімізге қайта оралайық. Мәтін неше бөліктен тұрады? Дұрыс айтасыңдар, мәтін 3 бөліктен тұрады екен. Енді осы бөліктерді бөлімдерге ажыратайық. Бірінші азат жолдан басталған бөлігіміз бізде кіріспе бөлім болады. Екінші азат жолдан басталған бөліміміз негізгі бөлім болады. Үшінші бізде қорытынды бөлім болады. Ендеше қазақ циркі туралы бейне материалға назар аударыңдар. Циркті жақсы көрмейтін адам жоқ шығар. Біреулер оны сайқы мазақтары үшін жақсы көрсе, енді бірі жабайы аңдары, биіктікті бағындырған мықты әртістер үшін жақсы көреді. Цирк әрқашан жаныңды баурап, сиқырлы әлемге жетелейді. Баланың да, ересек адамның да назарын аударатын қазақ цирк өнерінің тарихы қайдан бастау алады? Қазақ цирк өнерінің даму тарихы тереңде жатыр. Атаңызға айналған қазақтың әйгілі балуаны Қажымұқан қазақ циркінде өнер көрсеткен. Берлинде, Парижде, тағы басқа ірі қалаларда талайды тамсандырған. 1970 жылы 24 шілдеде жаңа қазақ ұлттық циркі құрылып, 1972 жылы сиқырлы киізі атты цирк ғимараты ашылды. Теңгелу, көкпар тарту, қыз қуу сияқты қазақтың ұлттық ойындары негізінде бағдарламалар жасалып, көпшілік көңілінен шықты. Балалар, бейне материал не туралы болды? Цирк жайында болды. Цирк сөзі Ц әрпінен басталады. Ц – қатаң дауыссыз дыбыс. Ол басқа тілден енген сөздерде кездеседі. Мысалы, цех, цемент. Мұндағы берілген сөздерді менен кейін қайталаңдар. Бұл сөздердің айтылу ерекшеліктерін байқап көріңдер. Цифр, сыйлық, циркуль, сағат, концерт, астық, мотоцикл, асқар. Ц дыбысының айтылуын естеріңе сақтаңдар. Балалар, берілген сөйлемдердегі көп нүктенің орнына Ц, С әріптерінің тиістісін қойып көріңдерші. Анасы балаларын циркке апарды. И салуға цемент өте қажет.
Биыл әр гектардан ондаған центнер күріш жиналды. Серік мотоцикл жүргізуді үйренді. Балалар, сендер дұрыс таба алдыңдар ма? Мұнда берілген сөздерді менен кейін қайталаймыз. Бұл сөздердің айтылуы мен жазылуын естеріңде сақтаңдар. Цирк, цемент, центнер, мотоцикл, концерт, циркуль, цифр, цилиндр. Жарайсыңдар, балалар. Осы сөздердің ішіндегі концерт сөзіне дыбыстық талдау жасаңдаршы. Концерт сөзі 7 әріп 7 дыбыстан тұрады. Мұндағы К қатаң дауыссыз дыбыс. О жуан дауысты дыбыс. Н үнді дауыссыз дыбыс. Ц қатаң дауыссыз дыбыс. Е жіңішке дауысты дыбыс. Р үнді дауыссыз дыбыс. Т қатаң дауыссыз дыбыс. Дыбыстық талдауды дұрыс жасағандарыңа сенемін. Енді балалар, төмендегі берілген сөздерді екі топқа топтастырайық. Бірінші топқа математикаға қатысты сөздерді қояйық. Екінші топқа математикаға қатысты емес сөздерді қояйық. Целлофан екінші топқа кетеді. Центнер бірінші топ. Цемент екінші топ. Циркуль бірінші топ. Цилиндр бірінші топ. Цирк екінші топ. Цифр бірінші топ. Концерт екінші топқа кетеді. Циферблат бірінші топ. Мотоцикл екінші топқа кетеді. Балалар, бұл сөздерді естеріңе сақтап алыңдар. Енді сендермен сөз жұмбақты шешейік. Ата заң. Конституция. Екінші, өлшем бірлік. Центнер. Сахнадағы ән бикеші. Концерт. Оқу құралы. Циркуль. Көлік түрі. Мотоцикл. Санның таңбасы. Цифр. Ойын сауық көрсетілетін көпшілік орын. Цирк. Бәрекелді, балалар. Бүгінгі сабақта біз нені үйрендік? Бүгінгі сабақта сендер Ц әрпі бар сөздердің дұрыс жазылуын және айтылуын меңгердіңдер. Цирк мәтіні бойынша сұрақтарға жауап беріп, оның құрылымдық бөліктерін анықтадыңдар. Жарайсыңдар, балалар. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар!